Алматы Челек Харгос Ақыл тас жолы 53 шақырым Есік өзені. Көпірде ешқандай ақау жоқ, жағдай қалыпты. 23 января автодорога Конаев-Курты. Мост на 9-м километре. После землетрясения каких-либо дефектов, сдвигов нету. Алматы Көппек Көктал Харгос республикалық маңызы бар күретасының 34-ші шақырымдағы көпір. Көріп тұрғандарыңыздай, ешқай жерде ақау байқалмайды. Алматы Челек Харгос Ақыл тас жолы 63-ші шақырым Қарасу өзені. Көпірде ешқандай ақау жоқ. Автодорога Конаев-Курты 23 января. Мост на 67-м километре. Каких-либо повреждений после землетрясений, трещин не наблюдается.